елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты қалалар карантин жариялап, оқу орындары қашықтықта оқыту режиміне көшті. Сол себептен көп мерекелеріміз тойланбай жатты. 7 мамыр Қазақстан қарулы күштері күні. Жігіттерімізге амандық, зор денсаулық, қажымас қайрат тілейміз. Еңселеріңіз биік, мерейлеріңіз үстем болсын. Отанға адал, елге қайрымды, отбасына мейірімді болыңыздар. Жүректеріңіз оттай лаулап, жандарыңыз әрдайым жас болсын. Қайратты, мақсатты болыңыздар. Еңбекте табыс тілей отырып, біз Әнуар Смайылов атындағы кәсіптік колледжінің фельдшер мамандығындағы 1-ші курс студенттері және мен Хасанова Бақтыгүл бүкіл Қазақстан ер азаматтарына құттықтауды жөн көрдім. Сіздерге арналған мен шумақтарымызды қабыл алыңыздар. Жігіттер, жігіттер, билікке өрлендер. Ел үшін, жер үшін намысты бермендер. Ардың күші дарып, жүрек дүрсіл қағып, жетіңдер жеңіске шаршы топты жарып. Ескен күнінға жайып, келешекке төккен үмінді. Атақты ағаларға шын жүректен жолдаймыз. Алғыс менен сәлем бүгін жете бер, ұқсап жүрген тілегіне. Алаудай дақ түспесін жүрегіне. Отанның ел жұртының мақтаны бол, алты бол қатарынан бол өмірде. Этника страны, будьте должности верны. Вам указ от предков дан, берегите Казахстан. Вы покой его храните и святыни берегите. Пусть отечество цветет, счастлив будет наш народ. Қазақстан, бұл ұран жауынгерлердің ұлы отанымызға деген мақтаныш сезімін көрсетеді. Және қарулы күштердің барлық әскери қызметшілерінің тәуелсіз еліміздің жан-жақты дамуымен гүлденуіне қосқан үлестері мен қолдауларын білдіреді.